Тыңдағандарыңыз ықыластың ерден күйі болатын. Армысыздар, ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының ұстазы, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының докторанты, елімізге танымал қобызшы Мақсат Медеубек. Мақсат, хабарымызға қош келдің. Қош көрдік. Жақында естідім, мына қобыз бук деген сондай бір электрондық оқулық дүниеге келді деген. Оның да шыққанына біраз уақыт болды. Жалпы осы оқулық жайында не айтқан болар еді? Қазіргі таңда қыл қобызға деген қызығушылық өте артып жатыр, өте көп. Тек қана мынау қазақ халқының арасында ғана емес, мынау шетел азаматтарының қызығушылығы өте жоғары. Оның үстіне қыл қобызға қатысты ақпараттар, аңыздар болсын, күйлері болсын, олардың бәрі жан жақты. Сондықтан да бір жағынан өзімнің ұстазым Әдіманап Жұманбекұлының жеке мектебі қалыптасқан, сол кісінің мектебін дәріптеу мақсатында жаңағы айтылғандардың бәрін бір жерге топтастырсам деген бір ой келді. Бұның атауы не себепті қобыз бук деп? Енді бук деген ағылшын тілінен. Ағылшын тілінде бук деген бұл кітап қойды. Қобыз деген жалпы түркі халықтарына ортақ музыкалық аспаптың атауы. Кезіндегі Махмұд Қашқаридің сөздігінде қобыз музыкалық аспап деп айтылған, жазылған. Түрік халықтарында осы қыл қобыз тектес аспаптардың көбісі қобыз, қобыз дейді, қауыз деп атады. Өздеріңіз білесіздер, қырғыздарда қобыз дейді, шаң қобыз деп жатамыз мысал үшін. Яғни музыкалық аспап жалпы. Енді бұл қыл қобыз аспабы осы мен қолымдағы пішіндес аспап түрік халықтарында бір 7-8 елде бар екен.
Мысал қалатын болсақ, өзіміз қазақтарда, қырғыздарда қияқ, қарақалпақ, өзбектерде, өзбектерінде жоғалтып алған екен. Сонымен қатар, башқұрттар, мысал үшін 94 жылды қайта қалпына келтірген, оқу бағдарламасын енгізген, татар халқы қайтара енгізбекші. Бұл электронды оқу құралы, бұл мобильді қосымша, және де менің білуімше, бұл телефон құралдарына да орнатуға болады деген сондай. Мысал үшін, кез келген қазіргі адамның қолында смартфоны бар, планшеті бар деген сияқты телефоны жүктеп, және қобыз күйлерін тыңдайды, аңыздарын оқиды, әр күйге орындаушылық әдістемелік нұсқаулар берілген. Сосын тарихи тұлғалар және қазіргі заманғы қобызшылар деп екі парақша аштық. Ол жерде біздің осы Ақылас атамыз бар, Нұршан Шәменұлы сияқты, сол кісілерге дейін, соның Қорқыттан бері қарай тарихи тұлғалардың өмір баяндары беріледі. Сонымен қатар қазіргі бізге дейінгі жас өнерпаздардың, қобызшылардың өмір баяндары берілген. Яғни бұның ішінде жалпы қобыз жайында деректер, деректер, күйлер, аңыз-әңгімелер, және оның бар. Осы қобызда орындаған орындаушылар жөнінде орындаушылар ақпараттар, бар, ақпараттар бар. Бүгінгі енді бағдарламаға өзіңіз арнайы дайындап келген күйлеріңізден де орындай отырсаңыз. Қорқыттың қоңыр күйін орындап берейік. Бұл күй біздің заманауи қобызшы композитор десек те болады қазір заманға. Жаппас Қаламбаевтың орындауында жетті. Қорқыттың күйі сол Жаппас Қаламбаевтың нұсқасында келген болады. Thank you.
Бәрекелді, рахмет, Мақсат. Тұран тобына да бил 10 жыл толып отыр, солай ғой, е? Осы топтың жалпы шығармашылығы жөнінде екі ауыз айтып өтсеңіз. Тұран ансамбілі құрамында енді 5 адам, әрғайсы бірнеше аспапты меңгерген. 10 жыл аясында жақындағына біз Қытай елінің 6 қаласына концерттік гастрольдік сапармен барып қайттық. Шетелдерге барған кезде, сол үшін Европаға барғанда, ішінің Венгрияға барған кезде, Түркияға барған кезде, енді біраз бізді білет халық тыңдаған, өздеріміздің тыңдармандарымыз қалыптасқан, фан-клубтар бар, аңды отырып концертімізге келеді. Ал енді мына Қытайға барған кезде бұндай мен шыны керек күтпедім. Қай концертті алмасақты, әр концертте адам зал лақ толы. Ол өз алдына қазақтың ұлттық өнеріне деген қызығушылық өте жоғары екен. Сол жердің консерваторияның көптеген Қытай ұлты жаңағы домбыра аспабын меңгерген. Біреу жаңағы қобыз аспабына деген қызығушылық танытып жатыр, зерттеп жатқан адамдар бар екен. Сіздердің шығармашылықтағы репертуардағы музыкалық мазмұн неден тұрады? Негізі, үш күй табақты алып қарайтын болсақ, үшеу үш түрлі. Соңғысы енді терең философиялық тұрғыда жазылғаны. Екінші күй табағымыз, мысал үшін, біраз бір батырлық нұсқада болса. Алғашқысы енді кішкен жастау болдық па? Жастау болдық қой, енді сол кішкене жеңілдеу дегенменен китабақты салыстырып тыңдайтын болсаңыз, үлкен өзгешелік бар екен. Бұл белгілі бір авторлардың шығармасы ма, жоқ әлде кәдімгі бір күйлерге сүйендіңіздер ме? Негізінен міндетті түрде біз ата-бабаларымыздан қалған күйлерге, халық композиторларының күйлеріне міндетті түрде сүйенеміз. Олардың ішінен сол үшін Дәулеткерейдің күйлері бар. Нұрғиса Тілендиев атамыздың күйі бар. Және тағы да басқалары, Мүкейдің қоспасары бар деген. Көбінесе енді өзіміздің авторлық туындыларымыз. Мысал үшін Ұлы Тұран мәңгілік дедік, Ер Тұран дедік, Бәйтерек деген бар. Бәйтеректі өзіңіз білесіз өте, философиялық тұрғыда өте терең. Енді 10 жыл болып деп жатырсыз Тұран ансамбліне. Жалпы енді ансамбльдердің тұрақты түрде жұмыс жасауы кейде қиынға соғып жатады. Өйткені ол бірнеше адамнан құралғаннан кейін әрбір адамның өзінің тұтас бір ансамбль болуға бір жағынан кейде қиындық, кейде бір жақсы да жақтары болып жатады. Осы тұрғысынан не айтқан болар едің? Халықтың алдына шыққан кездегі халықтың қошеметі, сол үшін концерттен кейінгі олардың айтқан тілектері ыдырамаңдаршы, үнемі бірге болыңдаршы. Яғни сол сөздің өзі бізге күш қуат жігер береді. Әрине, сол сөзден кейін біз ойланамыз. Біз қажет екенбіз ғой. Яғни, оның үстінде концерттерге келіп атқан адамдардың ықылас ниеті саны. Біз ай сайын, айына екі рет жас сахна театрында кішігірім ағартушылық лекция концерттер береміз. Қай концертке келмесеңізде адамдар толы. Солдың көргеннен кейін бізде басқа бір үй болғаннан кейін ыдыс-аяқ сыңғырламай тұрмайды дейді ғой. Ондай дүниелер біз үшін майда шүйде болып көрінеді. Біз үшін ең басты дүние бұл ата-бабамыздан қалған үлкен мұра. Бұны біз дәріптеуіміз керек. Өз алдына біз өзіміздің жаңағы болашаққа қойған мақсаттарымыз бар. Бұл тек ансамбльмен ғана тоқтап қалмай, алдағы уақытта да үлкен-үлкен жоспарларымыз бар. Енді бұл үлкен аманат қой. Өзіміз аспапты ұлттық өнерді арқалап жүргеннен кейін болашақ ұрпаққа, өскелең ұрпаққа жеткізу мақсаты ойымызда, көкейімізде, мойнымызда тұр. Сондықтан да біз соны аяғына дейін жеткізуіміз керек. Сондықтан осы тұрғыда біз деген басқа бір кедергілер болса. Бірінші кезекте өнер дейсіз. Көзім ағараймыз. Дұрыс, рахмет. Мақсат, әңгімемізді дәл осы жерден үзе тұрайық. Кезекті жәдігер Айдарына берейік. Жаппас Қаламбаевтың қылқобызы, күйші композитор.
Елімізге еңбегі сіңген өнер қайраткері Жаппас Қаламбаевтың қобыз өнеріне қосқан үлесі зор. Қорқыт, ықылас, сүгірдің ізбасары атанған дарын иесі сан алуан иірімдерден өрілген күйлерді асқан шеберлікпен орындайтын. Жаппас Қаламбаев ықыластың аққу күйін алғаш рет халыққа ұсынған бірден бір тұлға. Материалы ағаш, тері, аттыңғылы, екі шекті, үш жерден дыбыс ойығы салынып өрнектелген, бір құлағы жүрек тәрізді, екінші құлағы домалақтап жасалған шанағы екі бөліктен құралған. Қылғобыздың көшірмесін жасаған шебер Оразғазы Бейсенбаев. 1982 жылы аспапты мұражайға табыстаған да өзі. Жаппас Қаламбаев оңтүстік Қазақстан облысы Созақ ауданының тумасы, сүгірдің шәкірті. Қос өнерді, демек домбыра мен қобызды бірдей меңгерген шебер орындаушы. Жаппас Қаламбаевтың бойындағы ерекше қабілетін байқап қолдау көрсеткен, қобыз өнерінің әрі қарай дамуына қамқорлық танытқан азаматтың бірі белгілі сазгер, академик Ахмет Жұбанов болатын. Жаппастың жеке қорында қазанғап, сейтек, дина, сүгірдің күйлерінің ноталық жазбалары сақталған. Ол домбыра және қобыз күйлерінің оркестрге лайықталған үлгілерін жасауға елеулі үлес қосты. Қылғобызға арналған жезгиік, қасқыр, мұңлық зарлық күйлері домбырада орындаған тоғыз тарау, жұман, аққу күйлері мен өзінің марш күйі, кең өлке әні, күй толғау романсы, қазақ музыкасының алтын қорына қосылған айтулы шығармалар. Ал енді күйге кезек беріп отырайық, әңгімеміз өте жақсы. Ықыластың қамбар батыр деген күйін орындап берейін. Көп рахмет. Қобыз өнерінің бізге жетуі және де оның жеткізушілері келешек болашағы жөнінде ұстаз ретінде өзіңнің көз қарасың. Негізі қыл қобыз аспабы Қорқыттан бастау алады дейді ғой. Кез келген елде, кез келген аспаптың бір иесі бар да, дүниеге келушісі. Бізде бұл Қорқыт болып есептеледі. Әзірбайжандарда қобыз деген, гапуз деген аспап бар, бірақ оларда шекті аспап, шетпелі аспап. Олардікі де жаңағы Қорқыт болып есептеледі. Бірақ Қорқыттан бері ықыласқа дейінгі аралықта үлкен бір бос орын бар.
Бұл бос орында көптеген жаңағы бақсылар өздерінің діни рәсімдерінде осы көне сарындарды бізге жеткізген. Қазіргі қобыздың күйлері сол көне сарындардың негізінде жазылған. Бұл жайында жаңа көптеген ғалымдар өздерінің еңбектерінде жазады. Ақыластың ата-бабалары да қобыз тартқан деседі. Ақыластың өзі бұл қобызды былай айтқанда енді заманауи тұрғыда десек те болады, техникалық мүмкіндіктерін жеткізіп, ерекше бір музыкалық аспап ретінде бізге мұра ретінде қалдырады. Одан кейін де Ақыластың ұлы Түсіпбек, Түсіпбектен Дәулет Мықтыбаев атамыз үйреніп бізге қалдырады. Нағыз сол қобызшылық, күйшілік дәстүр жаңағы Дәулет Мықтыбаев атамыздан жетіп отыр, Ақыластың мұрасы. Оның үстіне мына жағынан жаңағы Жаппас Қаламбаев атамыз бар. Ол кісі қобызшы ғана емес, домбырашы, күйші, өзіңіз білесіз. Өзінің көптеген туындылары бар, авторлық. Кезінде саусақпен санарлық қана болатын болса, орындаушылар қазір бір 700-800-ге жуық қобыздан сабақ беретін мұғалімдер бар екен. Бұл жоғары оқу орындары есептемегенде, орта төменгі мектептерде жай музыкалық мектептер бар. Оның үстінде жаңағы студиялар бар, жеке меншік. Менің ойымша қыл қобыз аспабы болашағы өте зор. Мына біздің осы қобыз аспабының да мүмкіндігі өте зор. Осы мына аққудың үні, немесе мына қасқырдың ұлуы сияқты сондай тамаша бір сондай дыбыстарды осы қобыздың аспабында естуге болады. Бұл жөнінде не айтқан болар едің? Аққу күйін алып қарайтын болсаңыз да, мынау халық күйі Жаппас Қаламбаевтың орындауы халық күйі қасқыр деген мысал үшін жетті. Нұржан Шаменовтың орындауында жаңағы ұшардың ұлуы деген күйлер жетті. Осылардың бәрі бір белгісі болу мүмкін. Бұл енді көне қазақтың ұғымы ғой енді, иә? Әрине. Танымы. Дүниетанымы, иә? Бір жағынан жаңағы көбінесе сол аңшылық кезіндегі қолданылған дүниелері бар. Осылардың бәрі осы шығармашылықта. Кейін бұл адамның жаңағы халықтың көңілін көтеру, бір қызығушылығын арттыру, танытып бері қарай тарту мақсатында да қолданылған болу керек. Олардың бір дәлелі жаңағы біздің қасқыр, аққу, ұшардың ұлуы күйлері. Желдің уілін келтіруге болады. Мысалы үшін бұл енді біздің жаңағы Тұран ансамбліне өзімізше бір қосып алған дүниеміз ғой. Қасқырдың ұлуы бар. Рашын апайдың тағы да бір үлкен дүниесі, мынау Ақыластың аққу күйіне үлкен еңбегісіңді ол кісінің. Сонда қазір мен аққу күйін орындап берейін. Соңында аққулардың сұңқылдаған дыбысы бар. Бұл да жаңағы Рашын апайымыздың енгізген үлкен дүниесі. Thank you.
Рахмет, көп рахмет, Мақсат. Бүгінгі бағдарламамызға келіп, өзіңіздің өнеріңізбен, әдемі ойларыңызбен бөліскеніңіз үшін. Алдағы уақытта шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы болған Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының ұстазы, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының докторанты, елімізге танымал күйші Мақсат Медеубек. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.